болсақ, бұған дейінгі әлемдік саясат қандай болған екен? Мысалы, әлемдік саясат бірінші немесе екінші дүниежүзілік соғыс кезінде көбінесе жаңағы елдік бүкіл әлемді, яғни соғыс жайлап жатқан кезде көп жаңағы біздің не дейміз ғой, саяси лидерлер дейміз, саяси жүйелеуші, саяси басқарушылар дейміз. Осы саяси басқарушылардың ойынша бүкіл әлемді, яғни қарумен соғыспен жаулап алуға болады деген, яғни саяси ойлар, көзқарастар туындай бастады. Яғни ең алғаш біз жаңа ондай мысал келтіретін болсақ, алғаш Наполеон бүкіл дүние жүзін, яғни дүние жүзінде соғыс ашып, осы дүние жүзін, яғни соғыс арқылы бағындырмақшы болды. Яғни бұл әлемдік саясат, яғни өзінің қарамағына, яғни өзінің саяси басқарушы ретінде, өзінің көзқарасы ретінде әлемдік жаңа саясатты өзінің көзқарасы ретінде дамытқысы келді. Осыған дейін осындай мысалы келтірді, жаңа әлемдік саясаттың көбінесе тармақтары, жаңа атқаратын қызметтерден неше көп десек те болады. Мысалы, қазіргі таңда жаңағы көп ғалымдардың, ойшылдардың жаңа айтуынша, пікірлері бойынша глобалды ойлап, локалды жаңағы іс-әрекет жасау керек. Яғни бұл не деген сөз, кез келген кішкентай проблема болсын, соны жаңағы кішкентай проблема болсын, соны жаңағы бастама кезінде, яғни сол проблеманың бастамасының кезінде жаңағы бірігіп шеше отырып, яғни барлық ойшылдар ғалымдар бірігіп шеше отырып, яғни саяси басқарушылар бас қосып, немесе ойшылдар бас қосып, сол проблеманы бастапқы жаңағы этап кезеңде шешіп отырған жағдайда жаңағы ол мәселелердің болашақта бізге үлкен жаңағы қалай айтсақ проблемаларға әкелуге мүмкіншілік туғызбайтын еді. Осындай әлемдік саясат кезінде яғни көбінесе осындай проблемалардың біздің бүкіл әлемге тигізетін әсері көп еді. Яғни белгілі бір, яғни бүкіл жаңағы жер шарымызда қаншама мемлекет бар деп. Яғни осы мемлекеттердің әрқайсысында өзіне тән проблемалар бар. Осы проблемалардың жаңағы бүкіл жер шарына әсер ететіндей жаңағы шығып жатқан проблемаларды арнайы жаңағы саяси жүйелер дейміз, немесе әлемдік жаңағы қатынас жүйелер дейміз. Олар әлемдік қатынас жүйелері көбінесе осы проблемаларды жинастырып, бас қосып шешуге арналған жаңағы қандай айтсақ болады, ұйымдар, бірлестіктер, осындай ұйымдар, бірлестіктер осындай жаңағы әлемдік проблемалар шешуге жыл сайын болсын, 5 жыл сайын болсын жаңағы бас қосып, соларды шешіп отырады. Екінші, әлемдік саясат көбінесе біз ойлаймыз, бұл барлық халыққа, жерімізге жаңағы жақсы жағынан әсер етеді деп ойлаймыз. Көбінесе жаңағы әлемдік саясатты жүргізіп отқан жаңағы басшыларымыз, саяси билеушілеріміз осының көбісі жаңағы оның артқы жағын ойламайды, көбінесе оның өз жағынан, тиімді жағын ойластыруға қарастырып отырады. Сондықтан көбінесе бұл жерде бір ғана адамның пікірі ғана қажеті болмайды, яғни ол өзінің ғана жағымды пікірін ғана айтып, өзіне ғана икемдігін таба берсе, яғни проблемалар әлемнің жер шарының құртылуына әкеліп соғады. Сондықтан бұл жерде бүкіл ойшылдардың, бүкіл ғалымдардың іс-әрекеті, яғни локалды іс-әрекет қажет болады. Сондықтан жаңа айтып өткен мысалы айтқанға қатысты мысалы теория бар. Сосын көбісі айтып кетті. Бәрі ғаламда қолданылады. Кейбіреулер бар, мемлекеттер тек қана бір себепке айтып тұрады. Әр мемлекетте. Мысалы теориялар бар. Мысалы теориялардың өздері авторлары бар. Софтвор механизм. Әр мемлекет жаңағы өзінің мемлекетін үшін барлық жағдайларды жасайды. Қазіргі таңда экономикасы мықты
яғни экономика жағынан қай мемлекет мықты, сол мемлекет әлемдік саясаттың мақсаты, яғни мақсаты экономикалық жағынан, яғни экономикалық жақсы мемлекет. Яғни олар экономикасын жақсарту үшін барлық ресурстарды өзінің мемлекетінде шығып жатқан, басқа да мемлекеттерде шығып жатқан ресурстарды қолдана отырып, өзінің экономикасын жақсартып отыр. Яғни осы экономикасын жақсартып отырған ресурстарды қолданған кезде оның шектеулі, яғни ресурстардың шектеулі де шектеусіз де түрі бар. Яғни сатылмайтын, сатылатын. Онда теорияларына да ақша деген сөз, маркер деген морген одан кейін саяси идея деген шешім Қазақстан сондықтан ма? Саяси идеализм, саяси реализм. Егер саясатта мемлекет бәрі қамалдарды қолданып теория жасаса, ол реализм. Ондай ұстанымда маркер Sizler baqlav sұрақтары. Бағана